Ал Өскемен қаласында биыл 5000-ға жуық қаңғыбас ит пен мысық аулануы қажет. Қазіргі уақытта шаһар көшелерін кезіп жүрген иесіз иттер көбейген. Ал олармен жүргізіліп жатқан жұмыс қарқыны баяу. Жауапты мамандардың бұған айтар өз уәжі де бар. Медет Жұмабай тарқатсын. Біз Өскемендегі негізгі көшелердің біріндеміз. Мына жерден қаңғып жүрген иттерді көп кездестіруге болады. Қарайған халықты қаппасына кім кепілдік береді? Жауапты мамандар күніне 25-30-ға жуық ит аулайды екен. Ал бұл иттер қайдан шығып жатыр? Қайдан дейміз ау, бұл төрт аяқтылар қалаға жақын орналасқан елді мекендерден келген. Енді бірін иелері керексіз қылғандықтан әкеп тастаған. Олар шаһар ішіндегі қоқыс тастайтын орындарды аралап күнелтеді. Осы жерлерде көбейеді. Қаңғыбас иттермен күрес үшін биыл қазынадан 17 миллион 585 мың теңге қаржы бөлініпті. Оның осы уақытқа дейін 386 мың 870 теңгесі игерілген. Бүгінгі күні міне осы жылдың басынан бері қарай 110 ит ауланды, арнаулы орынға жойылды. Қалалы көн, көлем өте үлкен. Екі бригаданы көрмейді кейде ат. Бір бригада қазір аулап жүр, екінші бригада бізде. Пока ешкім келмей тұр. Бірақ еңбек кезетке жұмыспен қамту орталығына бәріне хабарландыру беріп қойдық. Ветеринар мамандар қаңғыбас иттер туралы көп арыз келетінін айтады. Қаланың ош еті мен бұш етінен түсетін шағымға дер кезінде үлгере алмаймыз дейді. Иесіз иттер даулау басқа мекемеге жүктелсе деген тілектері де бар. Иесіз ит мысықтардың мәселесін шешеміз дейміз. Олардың құрту жолдарын ары ойластырамыз, бері ойластырамыз. Ал сала қызметкерлердің базынасын тыңдар басшылық бар ма? Аға, міне камера, міне микрофон. Мәселелеріңізді айтсаңыз. Айлық табыстың төмендігі. Жас мамандардың келмеуі сол. Содан кейін бір жылдық тірі вакцинамен жұмыс істеп, бүкіл ауыл шаруашылық малдарын емдеген кезде жылдың аяғында еңбек емдеу жәрдемақысына қол жеткізілмей келеді. 25-30 жыл 40 жыл істеген азаматтардың айлығында бір ай істеген айлығында бір. Категорияның жоқтығы. Иесіз төрт аяқтыларды аулауда суық қару қолданылмайды. 10 метрге дейін ұшатын шприц құрылғысымен атылады. Бұл өз кезегінде сол жердегі адамдарға да залалын тигізбейді. Медет Жұмабай, Мақсат Нығыметов, Алтай Ақпарат.